Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – ағаш сумен өседі. Сабақтың мақсаты – тыңдаған мәтіннің мазмұны бойынша сұрақтарға жауап беру, және сюжеттің даму желісі бойынша иллюстрациялар орналастыру, кесте толтыру. Бағалау критерийлері – ағаш отырғызу, оны суару туралы білгендерін айтады, сұрақтарға жауап береді. Жаңа сөздер. Балалар, жаңа сөздерді менімен бірге қайталап отырыңыздар. Және сөздік дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Айнала, вокруг, отырғызу, сажат, шырша, ел, алма ағашы, яблоня, алмұрт ағашы, грушевое дерево. Жаңа сөздерді тағы бір мәрте қайталайық. Айнала, вокруг, отырғызу, сажат, шырша, ел, алма ағашы, яблоня, алмұрт ағашы, грушевое дерево. Жалғауларды қайталайық. Балалар, жалғауларды қайталау кезінде асты қызылмен сызылған жалғауларға назар аударайық. Мен ағаш отырғызамын. Сен ағаш отырғызасың. Сіз ағаш отырғызасыз. Ол ағаш отырғызады. Екінші тапсырма, мәтінді оқы, мәтіннен жаңа сөздерді тап. Біз сенбі күні мектептің айналасына ағаш отырғызамыз. Мұғалім ағаш әкеледі. Біз алма, алмұрт, шырша ағаштарын отырғызамыз. Ағаштар да шөлдейді. Сабақтан кейін ағаштарды суарамыз. Ағаштар сумен өседі. Балалар, жаңа сөздерді есімізге түсіріп, мәтіннен тауып көрейік. Үшінші тапсырма, мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Мектептің айналасында балалар не істеді? Мұғалім не істейді? Балалар қандай ағаштарды отырғызады? Балалар ағаштарды қашан суарады? Ағаштары немен өседі? Тексереміз, балалар. Мектептің айналасында балалар не істеді? Мектептің айналасында балалар ағаш отырғызды. Мұғалім не істейді? Мұғалім ағаш әкеледі. Балалар қандай ағаштарды отырғызады? Балалар алма, алмұрт, шырша ағаштарын отырғызады. Балалар ағаштарды қашан суарады? Балалар ағаштарды сабақтан кейін суарады. Ағаштар немен өседі? Ағаштар сумен өседі. Сіздердің де жауаптарыңыз менікімен бірдей деп сенемін. Төртінші тапсырма, көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, көшіріп жаз. Тексереміз, балалар. Мен ағаш отырғызамын. Сен ағаш отырғызасың ба? Сіз ағаш отырғызасыз. Ол ағаш әкелді. Бесінші тапсырма, суретке қарап жауап бер. Мектептің айналасында не бар? Балалар, бірінші суретте бұл алма ағашы. Екінші суреттен алмұрт ағашын көріп тұрмыз. Ендеше жауап беріп көрейік. Мектептің айналасында алма ағашы бар. Мектептің айналасында алмұрт ағашы бар. Алтыншы тапсырма, диалогты толықтырып оқы. Балалар, көп нүктенің орнына тиісті сөздерді қойып, диалогты толықтырып оқып көрейік. Тексереміз, балалар. Ата, мынау қандай ағаш? Бұл алмұрттың ағашы. Ал мынау қандай ағаш? Бұл шырша. Ал мынау алма ағашы. Мен шыршаны жақсы көремін. Міне ал, ата, ағаштар шөлдей ме? Әрине, балам, қазір ағаштарды суарамыз. Ағаш сумен өседі. Үй жұмысы,
кел жаттайық. Жақсылықты қолдаймыз, табиғатты қорғаймыз. Тал егеміз, бақтарға айналасын қоршаймыз. Балалар, сіздерге үйге тапсырма, осы өлең жолдарын мәнерлеп жатқа оқып келеміз. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сіздерге ұнады деген сенімдемін. Сау болыңыздар, балалар!